Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Бамикс YouTube арнасы. Бүгін біз Бамикс мотоциклдерін Ұзынағаш деген ауылдағы мал базарына алып келдік. Қазір адамдардың пікірлерін естіп, базарды аралайтын боламыз. Қазағым қал жағдайын қалай қазір дейді. Көз салып жіберейікші маңайға бір. Өзбек елі өз еліне нәсіп таппай Алматы Астананы маңайлап жүр. Қырғыздардың өзімен қырық пышақ, қазаққа мін бір ғана қазақ ойлап жүр дейді, ел ойлап жүр. Шетелде ит мініп шана айдап жүр. Аллаға шүкір, біздің қазақ джип мініп мал айдап жүр дейді. Аллам осы күнді көп көрмей, қазаққа мін әрмен қарай арайлаңдар. Бүгінгі күніміз қалай болса, ақырет күніміз. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Ауылдан көшсең көш керуен, қалада өмірде өспейді. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Қазір базардың ішін аралап көретін боламыз. Мына жақта жылқылар сатып жатыр, малдар сатып жатыр. Үлкен базар екен. Мотоциклмен ары-бері аралап көретін боламыз. Қазір міне X44 моделі мен X88 моделіне мініп алып базарды аралауға шықтық. Қазір көретін боламыз. Малға айырбастайсың ба деген әңгімелер келіп жатыр уже. Ауылдың кісілеріне қызық емес қой, мотоциклдің түрі қандай, моделі қандай, бағасын білсе болды ғой. Главный ше. Бағасы қанша дейді, осынша дейді, содан кейін барып ойланады ғой. Базарға шығарып көріп жатқан себебіміз де осы, бір шетінен сіздерге көрсетіп, бір шетінен ауылдағы жердегі халықтың пікірлерін ести кетейік дегенбіз. Енді көбісі бұл базардағы, бұл аймақтарға жалпы көбісі сұрап жатқандары X88 моделін сұрап жатыр. Қанша дегенмен X88 моделі классикалық тұрғыда жасалынған ғой. Ауылдық жерлерге жақсы. Ал бұл эндуралар тауға арналған. Қарасаң бір малдар сатып жатыр. Сиырлар, бұзаулардың братандары, короче, осы жақтан табасыздар ғой. Учок дей ма? Ассалаумағалейкум. Құлындарыңыз қанша деп тұрсыз? Шешесімен сатыла ма? Бөлек. Бөлек па? Бөлек қанша деп тұрсыз? 130. Еркек ұрғашы? Ұрғашы деген. 130 мың екен. Еркек, бір еркек, бір ұрғашы. Теуіп жібермеймін ма? Былайдан өтейікші. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Жылқыны қанша деп тұрсыздар? 400. 400. Қанша жасар? Құлан ғой. Құлан. Ha, брат, жүрсе енді сөйлесейік. Ана айғырымды әлі мақтап үлгере алмадым. Дубль 2 ма? Дубль 2 деп. Қалай өзің? Денсаулық қалай? Шүкір, жайлап аман. Болады ма? Иә. Мен де өзім өнердемін. Асаба әндерім бар. Болар бала бір-бірін батыр дейді. Мына берегің кетсе бері қалар, билігің кетсе елі қалар. Мына бірлігің кетсе бұл өмірде сенен нең қалар дейді. Адамгершілікте бірлік. Өзім айтып тұрмын ғой, біз негізі қазағым қал жағдайын қалай қазір дейді. Көз салып жіберейікші маңайға бір. Өзбек елі өз еліне нәсіп таппай Алматы Астананы маңайлап жүр. Қырғыздардың өзімен қырық пышақ, қазақ қамын бір ғана қазақ ойлап жүр дейді, ел ойлап жүр. Шетелде ит мініп, шана айдап жүр. Аллаға шүкір, біздің қазақ джип мініп, мал айдап жүр дейді. Аллам осы күнді көп көрмей, қазақ қамын әрмен қарай арайлаңдар. Бүгінгі күніміз қалай болса, ақырет күнінде. Өтіп кетейікші. Дауысы мәлім болып тұр ғой. Жуас екен, ұстатады екен. Неңесі? 30 шақырымнан жетінші келген 9 май күні. Бәйгеде, машина бәйгеде. Қалай дейсіз? 30 шақырымнан 7 орын келген машина бәйгеде. 30 шақырымнан 7 орынға келді ме? 9 май күні. Былтыр марафон шауып келген. Астанадан Түркістанға келдім. Таза қанды ма? Аха, англо-араб қой, чистокровный англо-араб. Россиядан келген. Ана биені көрдіңіздер ме? Таза доморощенный, ағылшын. Бұның бағасы қанша депсіз? 1,5 миллион. Екеуі де 1,5 миллион ме? Аха. Жақсы екен, сауда берекесін берсін. Қалайсың? Қанша депсің? 500 мың ғой? 2 жасар. Мақтап жіберсеші өзің нең жылқыңды. Қалай мақтайсың? Қалай клиент адамдарға қалай сатасың сен? Не деп айтасың? Қай жерін, жақсы жерін айтасың? Шабатын айтасың. Шабатын ма? Мықты шаба ма? Жақсы шабады. Жорға ма или шаба ма? Шабады. 2 жасар. Аты кім? Ақжал. Ақжал? Ақжал? Ақжал. Жал ақ қой. Міне сіздерге базарға кішігірім шолу болды. Егер де толығымен керек болса, және де басқа да малдардың бағаларын білгілеріңіз келсе, комментарий бөліміне жаза кетіңіз. Біз міндетті түрде оқитын боламыз. Міне базардан кез келген қалаған нәрсеңізді таба аласыз деп айтсақ та болады. О, мынаны қараңыздар, Бамикс мотоциклдері бар екен мына жерде. Қалай сапасы жағынан? Сапасы жақсы. Документ бар ма? Документ бәрі бар. Гарантия? Гарантия 1 жыл, коробка моторы. Доставка? Доставка любой жерге, Қазақстан. Қанша теңге болады? Бесплатно? Қойшы жеріне. Бесплатно ма? Не? Болды маған. Мынау. Мынау бәрін дайындашы. Ой, біздің ойымыз сол. Мына Қытай халқы жақсы болды ғой. Қазақтарды аттан түсірді осы мотоның арқасында. Бәрібір қазақтың арманы бір мотоға мініп қой бақсақ деген. Сол арманына байланысты мынау әр зат өзінің бағасына сай болса, сәл өз орнымен, өз бағасымен болса, әрбір қазақтың қолы жетеді деп ойлаймын. Дұрыс, жақсы, мотоның сапасы бәрі жақсы. Ұнады ма өзіңізге? Ұнады, алғым кеп тұр. Ақша сәл жетпей тұр. Міне, құрметті достар, бізден елдер мотоциклдарымызды көрді. Сұрап жатыр, қызыққандар алып жатыр. Бүгінгі бір сатылым X44 моделін алып кетті. Келесі базар келіңдер дегендей қылдырып жатыр енді. Келесі базар көреміз, может шығамыз. Сіздердің сұрауларыңыз бойынша шығып қалуымыз да мүмкін. В основном малға айырбастайсың ба деген сұрақтар кетіп жатыр. Жылқы берем, сиыр берем, айырбастайық деп. Ауылдық кісілер екен. Осымен базардағы күніміз аяқталды. Каналымызға тіркеліп, колокольчик батырмасын баса кетеміз. Сұрай беріңіз аға. Бағасына сай ғой аға. Қолжетімді бағада сапалы өнімді ұсынамыз ағайын. Келіңіздер, көріңіздер. Бамикс мотосалоны.